армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесі қарсаңында аймақ басшысы Ерлан Қошанов Саран қаласындағы жас дәрігерлерге баспана кілтін табыстады. Сондай-ақ атаулы күні сала үздіктеріне облыс әкімінің сыйлығы табысталды. Айт намазы, ұлттық спорттық ойындар мен қайырымдылық шаралары. Қарағандылық жамағат барлық мұсылман қауым үшін қасиетті саналатын ұлық мерекенің бірі ораза айт мейрамын атап өтті. Шаһарымыздағы жоғары оқу орындарының студенттерге арналған жатақханаларында ұстаздар мен жанұялы азаматтар тұрып жатқаны анықталды. Бұдан бөлек тұрғындардың тізімі жаңартылмаған, бөлмелерді жалға алу құны нақты көрсетілмеген. Облыс әкімі Ерлан Қошанов Саран қаласындағы жас дәрігерлерге 11 пәтердің кілтін тапсырды. Сонымен қатар аймақ басшысы аталмыш шаһардағы жаңадан салынып жатқан тұрғын үй құрылысымен танысып, қолданысқа берілген гемодиализді орталықты аралады. Самат Қуанышев жас маман ретінде жұбайы екеуі жаңа пәтердің кілтін иеленді. Самат хирург, ал келіншегі учаскелік терапевт. Самат Екібастұздың тумасы, жұбайы Қызылжардан келген, екеуі Қарағандыда оқып жүргенде кездесіп, отау құрыпты. Жас отбасы Саран қалалық ауруханасында қызмет атқарады. 2018 жыл ярмарка болды. Біз Сарандық больницада қазір жұмыс істейміз. Бізге пәтер берді, мынау пәтер ол больницадан балыста тұр, бізге ұнайды. Саран қаласында 10-нан астам жас дәрігер құтты қонысқа қоныстанды. Бұл ғимарат осыған дейін емхана болған. Аймақ басшысы жас мамандарға қызметтік пәтер кілтін салтанатты түрде табыстады. Бұл пәтерлер бір бөлмелі шағын болғанымен жергілікті әкімдік тарапынан тұрмыстық техника, қажетті жабдықтармен жабдықталған. Осынау үйлер өңірде сала дәрігерлері жетіспегендіктен облыс әкімшілігінің бастамасымен орындалған. Бұл жатақхана сияқты ғой енді, былай қарағанда қызмет пәтер ішіне өзінің жиһаздарын салып, барлық жағдайын жасап, солай біз беріп отырмыз. Енді мұғалімдерге, оларға да әрине келесі жылдары болғанда біз қазір мүмкіндікті қарастырып жатырмыз. А дәрігерлерге бізде тапшылық өте зор. Саран қалалық аурухана басшысының айтуынша, бұл дәрігерлер шаһарға келген алғашқы лек. Алдағы уақытта кезекте тұрған 5-6 жас маман тағы да баспанамен қамтылмақ. Оның ішінде тұрғын үйді белгілі бір жеке сала бойынша маманданған ақ халаттыларға беру жоспарлануда. 11 мамандық бойынша орналастырамыз мына квартираларға, пәтерге. Бүкіл дәрігерлер бізге, біздің клиника керек. Специалист педиатр, терапевт, хирург, врач общей практики және және бізде тағы неонатолог пен эпидемиолог. Саран қаласындағы жас дәрігерлер пәтерінде облыстағы өзге қалалардай бос ғимарат жөнделіп берілді. Онда тек Саран қаласында дәрігер болып жұмыс атқаратын мамандар ғана тұра алады. Егер медицина қызметкерлерінің жұмыс орны ауысса, өзге жас мамандарға беріледі. Ерлан Қошановтың пікірінше, бұл шара қала халқының денсаулығын сақтау үшін жасалуда. Бүгінде қала ішінде әлеуметтік топтарға да үй салынып жатыр дейді құрылысшылар. Бұл үй келесі 2019 жылдың екінші жарты жылдығында қолданысқа беріледі. Мұнда 120 пәтер бар. Бұл үйлер әлеуметтік топтарға арналған. Аймақ басшысы жұмыс сапарында Саран қаласын абаттандыру шараларымен де танысты. Бүгінде көп қабатты үйлердің 30 ауласы көріктендірілген. Қала әкімі Ержан Темірханов алдағы 3 жылдың ішінде көп қабатты үйлердің барлық ауласы абаттандырылатынын айтып өтті. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының ең үздік дәрігерлері анықталды. Денсаулық сақтау саласы қызметкерлерінің кәсіби мерекесінде аймағымыздың озық мамандарына облыс әкімінің сыйлығы табысталды. Мереке қарсаңында марапаттармен қоса абзал жандардың құрметіне танымал эстрада жұлдыздардың қатысуымен ауқымды концерттік бағдарлама ұсынылды. Соңғы лазерлік технология мен шоу бағдарламасы арнайы тақырыпта дайындалған театрландырылған қойылым, елімізге танымал эстрада жұлдыздарының ән шырқауы. Осының бәрі қарағандылық дәрігерлердің құрметіне жасалған мерекелік шараның бастамасы ғана болатын.
Сонымен кештің көптен күткен ресми бөлігі де басталды. 8 номинация бойынша іріктеліп алынған облысымыздың үздік мамандарын аға буын өкілдерімен аймақ басшылығы марапаттады. Жыл бойы атқарған еңбектер үшін мыннан іріктеліп шыққан дәрігерлердің алғашқы санаты, яғни мамандығына адалдығы үшін номинациясы Светлана Курганскаяға бұйырды. Ахалатта Абзалжан облыстық балалар ауруханасында неонатолог дәрігер болып 46 жыл еңбек жасап келеді. Ең басты сыйлық ол балалардың денсаулығы мен ата-ананың ризашылығы сөзінше. Это, наверное, будет особенная, конечно, награда, потому что... Бүгін мен үшін ерекше күн. Себебі төл мереке қарсаңында облыс әкімінің сыйлығын иеленіп отырмын. Ұйымдастырушыларға осы марапаттары үшін үлкен алғысымды білдіремін. Бұл біздің қызметке деген құрмет деп білемін. Барлық әріптестерімді мерекелермен құттықтаймын. Дендері сау болсын. Бақыт тілеймін. Маусым айының екінші жартысындағы абзал жандарды ұлықтау рәсімі еліміз бойынша 2006 жылдан бері тұрақты өткізіліп келеді. Биылда дәстүрден жаңылмай аймақтың үздік дәрігер атақтары өз иелерін тапты. Қарағанды облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев аймағымыздың барлық дәрігерлеріне жылы лебізі мен құттықтау тілегін жолдады. Сіздер медицина өмірлеріңізге серік етіп, алдыңызға келген әрбір науқастан жүрек жылуын бөлісіп, қиындықтарды да бірге көтеріп келесіздер. Сондықтан осы айтулы мереке күні сіздерге, еңбектеріңізге табыс, отбасыларыңызға бақыт, береке, ал ең бастысы өздеріңіз жұртқа сыйлайтын зор денсаулық тілеймін. Мерекелеріңіз құтты болсын. Бас аяғы бір жарым сағатқа созылған мерекелік шарадан кейін сәлтініққан ахалаттылар асығыз жұмыс орындарын аттанды. Себебі бізді мындаған адамның өмірі мен денсаулығына деген жауапкершілік күтіп тұр, дейді дәрігерлер. Ажырқын Сейсен, Жасла Мақұлбеков, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық Әнет Баба мешітінде айт намазы таңғы 6-да оқылды. 4000-нан астам адам сиятын мешітке халықтың қарасы көп болғандықтан сыртқа дейін сапқа тұрып намазға жығылды. Одан кейін ұлттық ойындар ойнатылып, жеңімпаз спортшылар түрлі жүлделер иеленді. Сондай-ақ науқас баланың еміне қаржы жинау үшін мешіт ауласында жәрмеңке ұйымдастырылды. Мұсылман қауымның бір ай бойы ұстаған оразасы айт мерекесімен жалғасты. Облыстық мешітте ең тіресе намаз оқыған жамағаттың соңы ғимарат ішіне сыймағандықтан ғибадатын сыртта жалғастырды. Бас имамның айтуынша Рамазанда өңірдегі барлық мешіттерде бір ай бойы Құранды жатқа білетін қарилар тарауық намазында Құран хатым түсірген. Сонымен қатар бұл айда мешіттерде кәсіпкерлердің қолдауы мен қайырымдылық акциялары да өткізілді. Алла осындай мейірім жандардан разы болсын, сол кісілерге баталарымызды да беріп жатырмыз. Алла Тағала баршамызға осы айттан айтқа, мерекеден мерекеге сондай бір аманшылықта, бала шағасы менен денсаулықта сондай үлкен жаңағы ықыласпенен жетіп тұруға Алла баршамызға нәсіп етсін. Осы айдың жаңағы қасиеті, осы айдың жаңағы осайдың қасиеті баршамызға молынан дарысын. Үлкен тәрбиеге біз халқымыз, жалпы мұсылман халқы үлкен тәрбие алып шықты бұл айдан. Бұл жылдың бір ерекшелігі мешіт ауласында жәрменкенің де көркі қызды. Онда азық түлік, мешіт жамағатына қажетті тауарлар саудаланды. Жәрменкеден жиналған қаржы сал ауруымен ауыратын 2,5 жастағы Медина Айтмұхамедованың еміне жұмсалмақ. Бала 8 айлығынан бастап ауырған сәбидің анасы Динара Әрінова қол үшін берген азаматтарға ризашылығын білдірді. Аллаға шүкір, жақсы, бәрі жақсы өтіп жатыр. Мен осы халықтың арқасында, осы мен жинап жатқан қаражаттарға арқасында біз үнемі реабилитацияға барып тұрамыз. Көп рахмет айтам. Мұсылмандар мерекесіне орай күнде жарқырап, айт намазынан соң мешіт ауласында ұлттық ойындар ойнатылды. Рамазаннан кейін арқа жарқа болған жұрт спортшылардың сайысын тамашалады. Онда кіртасын көтеру, арқан тартыс, күрес, аударыспақ, серке көтеру сияқты ұлттық спорт түрлерінен өнерлі жігіттер өзара сайысты. Нұржан Ұзақбаев, қала тұрғыны, ауылда аударыспаққа бұрында қатысып жүрген, бұл сайыста да өзгелерге есесін жібермеді. Айт мерекесі құтты болсын. Бүгін өте керемет сайыстар өтіп жатыр.
аударыс ба, ұлттық ойындардан. Қазақ күресі, арқан тартыс деген секілді. Ауылдық ойындарда, спартакиадаларда ойнаймыз. Ораза айтынан кейінгі жалғасқан ұлттық ойындар мүфтияттың тапсырмасымен республика көлемінде атқарылуда. Дәстүр бойынша айт күні думаншыл халық бір-біріне айттап, араздасқандар татуласып, емен жарқын мерекені тойлау тиіс. Барша мұсылман қауым, ораза айты құтты болсын. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Барлық мұсылман қауым үшін ең қасиетті саналатын ұлық мерекелердің бірі. Ораза айт мейрамы шахарымыздағы Әл-Машани мешітінде де аталып өтілді. Таң сәріден айт намазынан бастау алған мерекелік шара ұлттық ойындарға ұласты. Мұнда мешітке келген жамағат қарнап шахарымыздың кәсіпкерлері ақдастархан жайған. Қасиетті жұма күнімен сәйкес келген ораза айт мейрамын тойлау шараларын Әл-Машани мешітінің қызметкерлері Қарағанды қаласының жастар ресурстық орталығымен бірігіп ұйымдастырды. Әл-Машани мешітіндегі ораза айт мейрамы ислам дінінің шарттарына сай айт намазынан басталды. Таң сәріден құлшылық қылуға ағылған жамағаттың қарасы қалың. Айт мерекесіне орай Алла үйінің тұрақты келушілер үшін шаһарымыздың кәсіпкерлері ақтастырған жайған екен. Аталмыш мешіттің қызметкерлері жылда діни мерекені ауқымды түрде атап өтеді. Биылғы мерекені мешіт қызметкерлері Қарағанды қалалық жастар ресурстық орталығымен бірігіп өткізді. Бүгін жалпы Қарағанды қаласы әкімдігінің қолдауымен осы Қарағанды қалалық Әл-Машани мешітін ұйымдастырумен осы жердегі жиналған жамағаттың тікелей көмегімен ораза айт мерекесі аталып өтуде. Бұл негізі жыл сайын дәстүрге айналып кеткен мереке, осы жамағаттың барша демеуімен өткізіліп отқан шара. Ораза айт мерекесінің көркін ұлттық ойындар сайыстар кіргізді. Мешітке келген бұқара халық топ-топқа бөлініп өз ара сайысты. Жамағат садақ атып, серке көтеріп, жамбатып, арқан тартып, волейбол ойнап физикалық дайындықтарын сынады. Жарыстардың жеңімпаз атанған барлық қала тұрғындарына бағалы сыйлықтар табысталды. Әл-Машани мешітінің бас имамының айтуынша бұл мейрамға демеушілікті толығымен шаһарымыздың кәсіпкерлері өз мойындарына алған. 30 күн бойы Алла Тағаланың парызын орындап, сол күннің ыстығына қарамай, сондай бір сабырлықпен, төзімділікпен ораза ұстағандықтан, Алла Тағала сол ораза біте салысымен адамдарға осында айт мейрамды нәсіп еткен. Сол мейрамымызды Аллаға шүкір әлемде мұсылмандардың қатарында біздер де ел болып, халық болып бүгін тойлауды бастадық, тойлап жатырмыз. Бұдан бөлек мешіт жанында балаларға арналған ойын алаңы да дайындалған екен. Бұл жерде кішкентай тұрғындар емін еркін сауық құрды. Сондай ақ мереке аясында балалар үйінің бүлдіршіндері де назардан тыс қалмады. Оларға арнайы дастархан жайылып, ұлық мерекемен құттықтады. Сонымен қатар мереке аясында өз қызметінде үздік танылған мешіт қызметкерлерін Қабылбек Әліпбайұлы алғыс хаттармен марапаттап, еңбектерін еледі. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Дәрігерлердің кәсіби мерекесін Мұхтар Әуезов атындағы кітапхананың қызметкерлері де атап өтті. Мерекелік шара барысында денсаулық сақтау саласының ардагері Хорошаев Жағалтай Түсіпұлының өтелген парызатты үш кітабының тұсауы кесілді. Автор бұл туындыны жарыққа шығару үшін 10 жылға тарта уақыт еңбектенген көрінеді. Мерекелік шараға Жағалтай Түсіпұлының жақындары мен замандастары қатысты. Өтелген парызатты кітабының авторы Жағалтай Түсіпұлы.
Ол 1941 жылы Бұқаржау ауданында дүниеге келген. Хорашев Жағалтай Мырза Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің түлегі. Аталған білім ордасындағы оқуын бітірген соң, ол қызметтік мансабын Бұқаржау ауданына қарасты Семізбұғы елді мекенінде бастаған. 45 жыл медицина саласында еңбек еткен ардагер көптеген марапаттарға ие болған екен. Қарияның ең жоғарғы марапаты алтын дәрігер атты төс белгісі. Жинақты өңдеп жинап, лицензиядан өткізіп, соны осы Мұхтар Әуезов атындағы кітапханаға әкеліп, оқырман қауымына сыйлыққа тарттым. Оның ішінде жазылған енді тәрбиелік мән, дәрігерлік мамандықты қалай сүйуге, жастарды, үлкендерді қалай сыйлауға, отанына қалай қызмет істеуге, адалдықты, шындықты түгел жазып көрсеткім. Жалғыз ғана бір тақырыпта емес. Өтелген парызатты кітапта автордың жас кезінен бастап жазылған жыр шумақтары, медицина саласына арналған өлеңдері жинақталған. Жағалтай түсі болы бұл басылым өскелең ұрпаққа өшпес мұра болатындығына сенеді. Бұл кісі жастайынан дәрігерлік мамандығымен қатар жазушылық қабілетінде шыңдай білген. Жағалтай Мырзаның осындай еңбегі жарыққа шыққанына оның балалары да дән риза. Олар әкелерімен мақтанатындықтарын айтады. Писал всегда всю жизнь, сколько мы его помним. Әкеміз жас кезінен жазушылықпен айналысты, ол кісінің жыр шумақтары өте әсерлі. Мен ойлаймын, бүгінгі тұсау кесілген басылым жастарға пайдалы әрі үлгі беретінде кітап болады деп. Біз әкемізбен мақтанамыз, және ол кісіні қатты жақсы көреміз. Мерекеге орай ұйымдастырылған жиынға Жағалтай Мырзаның замандастары мен жақындары қатысты. Кітаптың тұсаукесері Мұхтар Әуезов атындағы кітапханада өткізілгені бекер емес. Себебі Жағалтай Түсіпұлы аталған кітапханада ақпан айында ашылған зейнеткерлерге арналған замандас клубының мүшесі екен. Сондай-ақ өтелген парыз кітабының үш данасы кітапхананың қорына тапсырылды. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші қырғанды телеарнасы. Шахарымызда жоғарғы оқу орындарының студенттеріне арналған жатақханаларында ұстаздар мен жанұялы азаматтар тұрып жатқаны анықталды. Бұдан бөлек тұрғындардың тізімі жаңартылмаған, бөлмелердің жалғалу құны нақты көрсетілмеген. Мұның бәрі сыбайлас жемқорлыққа алып келетіні сөзсіз, дейді жатақханаларда рейд шарасын жүргізген арнайы мониторингтік топ мүшелері. Вот мы только вот в субботу приехали. Бұл Евней Арыстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетіне қарасты жатақханалардың бірі. Тексеруге келген мамандар бірден бірнеше олқылықты әшкерледі. Мұнда оқытушылармен қатар өзге де қызметкерлердің отбасылары тұрып жатқаны анықталды. Нәтижесінде студенттерге орын жетіспеушілігі мәселесі пайда болады. Снимали квартиру? Поспалды ма? Да. Здесь лучше. Дешевле, да. Бұдан бөлек мұндағы тұрғындардың тізімі 2016 жылдан бері жаңартылмаған. Демек, білім ордасының қызметкерлерінен басқа бейтаныс адамдарын тұрып жатуы да ықтимал. Тағы бір ескере кететін жайт, бөлмелердің жалға алу құны нақты көрсетілмеген. Университет өкілдерін айтуынша, қалада пәтер жалдап тұру тым қымбат болғандықтан қолайлы бағаға келісіп тұрады екен. Жалпы аталмыш оқу орнында 2200 орынға арналған 6 жатақхана бар. По 12 тысяч, если платят, то 24-48 тысяч. Получается их. Поэтому за эти деньги можно же квартиру снять нормально. Здесь квартира? Да. За такие 48 реально так говорить. Тексерушілер тобы бет алған келесі нысан Қарағанды мемлекеттік медицина университетіне қарасты студенттер жатақханасы. Мұнда да жіпке тізер кемшіліктер көп болып шықты. Жоғарыда атап өткенде бұл жерде де студенттер тізімі мен бөлме құны ашық көрсетілмеген. Сондай-ақ кезекте тұрған білімгерлердің тізімі бойынша арнайы есепке алу деректерінің жоқ екені анықталды. Қазіргі кезде мұқтаж студенттердің саны мың адам көрінеді. Медицина университетінде де 2374 орынға арналған 6 жатақхана бар. Ал Қарағанды мемлекеттік техникалық университетін аралау барысында қандай да бір олқылықтар орын алмаған. Тек армандастар ордасы жатақханасында шетелден келетін қонақтарға арналған VIP нөмірлерін бар екен анықталды. Алайда ол бөлмелерде ректорат басшылығының қызметкерлері тұратыны белгілі болды. Департамент жанында құрылған арнайы мониторингтік топтың мүшелерімен бірлесіп, біз рейд барысында бірнеше фактілерді анықтадық. Өздеріңіз кәсіпкер болып отырған. Оның ішінде баса айтатыны,
мынау Қарағанды мемлекеттік университетінің жатақханасына кешке келіп, жаңағы қарауылмен, вахтермен келісіп, бір түн қолын құшуға болатын жағдайларды анықталды бейт барысында. Осындай фактілер орын алып жатыр. Енді департамент жанынан қандай шаралар қолданатын болады? Біз арнайы топтың отырысын өткіземіз. Ол отырыстың қорытындысы бойынша ректорларға тиісті ұсынымдар жолдаймыз. Ұсыныстарды жаңағы сыбайлас жемқорлықтың тәуекелдерін жою және де басқа да анықталған бұзушылықтарды болашақта қайталамау жою туралы ұсыныстар беріледі. Оның орындалысын толық бақылауға алып, болашақта әлі де бұған постконтроль жүргізіп, бұл шараларды үнемі түрде, тұрақты түрде оқу жылы басталғанда жүргізіп отыратын боламыз. Арнайы мониторинг топ мүшелері елбасы үндеуінің үшінші бастамасы жоғары білім алудың қол жетімділігі мен сапасын арттырып, студент жастардың жатақханадағы жағдайын жақсарту бастамасын түсіндіру мақсатында жатақханаларды аралап, рейдтік шара жүргізген болатын. Ондағы басты мақсат жоғарғы және орта арнаулы оқу ордаларының жатақханаларында жемқорлық мәселелеріне жол бермеу және студенттерден басқа өзге адамдардың қоныстанбауын қадағалау болды. Айжарқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Абай атындағы қалалық балалар кітапханасында коворкинг орталығы форматындағы білім орталығы ашылды. Нұр Отан партиясының бастамасымен жүзеге асқан жоба қазіргі заманғы білім беруді дамытуға бағытталған. Мұнда еліміздің барлық кітапханаларындағы көптеген әдебиеттерге қол жеткізуге мүмкіндік бар. Аталмыш жобаны іске қосу алаңы ретінде Абай атындағы кітапхана бекер таңдалып алынған жоқ. Мекеменің тарихы сонау 60-шы жылдардан бастау алады. Ал кітап қоры 130 мыңға жуықтайды. Жыл сайын мұнда 12 мыңнан астам жаңа оқырманмен толығып отырады. Жаһандану дәуірінде дәстүрлі кітапханалар қазіргі қоғам сұранысына сай коворкинг орталықтарына айналады. Бұл жерде интернетке қосылу арқылы көптеген кітапханаларда сақталған әдебиеттерге қашықтықтан қол жеткізуге болады. Кроме того, здесь можно будет поиграть в шахматы. Сонымен қатар мұнда шахмат ойнауға, ән айтуға, кофе ішіп, жай ғана әңгімелесуге де болады. Бұл жерде жастарға арнайы еркін аймақ жасалынған. Онда бір-бірімен сұхбаттасып, кітап оқып, кино көре алады. Заманауи коворкинг орталықтары Нұр Отан партиясының Қазақстан кітапханаларын заманауи білім орталығы жобасы аясында ашылып жатыр. Партияның облыстық филиалы бұл орталықтар өсіп келе жатқан ұрпақты кітапқа деген махаббатын оятып, оқуға қызығушылығын арттырады деген сенімде. Елбасымыздың айтуы бойынша қазіргі кездегі әлем әдебиеттерін қазақ тіліне аударып жатыр 100 кітапты. Оған қоса жалпы жастардың арасында әдеби тілді кітап оқуды насихаттау жұмыстары жүргізу бойынша осы партия тарапынан осы бастаманы қолдап жаңа жоба қосқан болатын. Бұл заманауи кітапханалар коворкинг орталықтарын ашу. Аталмыш орталыққа келушілер шет тілдерін үйренуге, заманауи және классикалық әдебиеттерді оқуға, іздеген мәліметтерін табуға мүмкіндік алады. Коворкинг орталықтары негізінен жасөспірімдер мен жастарға арналған. Сол себепті де орталықты безендіру жұмыстарында үлкен креативпен келгендері байқалады. Сүйген жалған сүймеген аянбайды, бұл не деген заманға ісім түсті. Өзің үлкен, қызығың балашаға. Балаша мәз боп жүрсің тамашаға. Аймағымыздағы ең алғашқы коворкинг орталығы Шахтинск қаласында ашылған болатын. Жыл соңына дейін Қарағанды облысының барлық қала аудандарында осы тектес алаңдар ашу жоспарланып отыр. Нұр Отан партиясы осымен 20-ға жуық маңызды жобаны дайындап іске асырғанын айта кеткен жөн. Олар шағын және орта бизнесті қолдау, білім беру жүйесін дамыту мақсатында және рухани жаңғыру, сондай-ақ цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламаларын жүзеге асыру аясында атқарылуда. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, сіздерді ұлық мереке ораза айт мейрамымен шын жүректен құттықтаймыз. Қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42046 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.